Және ұзақ уақыт бері шешімін таба алмай жатқан дүниенің қазір шешімі түйіні шығып жатқан сияқты. Нұртаза өз айтарын айтты, ұсынысын айтты. Егер сіз қарсы болмасаңыздар жоба ретінде, және де Сабина қарсы болмаса, онда екеумізде жобадан шығып кетейік деген ұсынысты білдірді. Және де қазір біз Сабинадан сұраймыз, жоба ретінде біз де қарсы емес. Біз оның алдында жаңа ғана Альмира да сөзге қозғаған, мен де сөзге қозғаған дүниеде жарнама арасында талқыладық Нұртазамен. Нұртазаның бір айтары бар, қазір өтірік айтсам, тоқта шәке, олай емес деп айт. Жарнама кезінде сөйлескен кезде, яшын мен реніш бар, бірақ ол реніштің себебі бұл дейді. Өткен жолы Ильяс ортаға шығып, Ильяспен сөзге келіп қалғандағы мәселе. Ол жайлы мен Инстаграм желісінде және ертесі күнінде эфирге шыққанда елдің алдында айтқан едім. Сол кезі эмоцияға беріліп, бір ерсі сөзді қолданып, бір пікір айтқаныма жол бердім. Ол жерде әңгіме не жайлы болды? Нұртаза бұл жерде бай. Ол қаласа вертолетпен келіп, бәрін сатып алып, бұл жерден бәрін алып кетуге жағдайы жетеді деген Ильястың тарапынан пікір болған кезде, олай болған жоқ па не? Жоқ, Ильяс, мен өтірік айтып отырсам, сен микрофон алып айт, өтірік айтып отырсың. Болды ғой ондай пікір. Қазір айтылмаймын. Мен айттым, Нұртазаны негізгі олай сынға алып, спорға түсетін бала емес дедім. Ол керек болса, мына жаққа вертолетпен келіп, Сабина алып кетеді. Алып кететін жағдай дедім. Бірақ та мен айтқан жоқ, ол байлығым мына жерде сатып алады деп олай керек емес айтып тұр. Мен түсінікті ғой. Мәселе айтылған сөзбен логика екеуі сатып алмайды, вертолетпен келіп алып кетеді деген кезде, бұл жерде байлықтың не қатысы бар бұл мәселеге? Нұртаза бай болса, егер де қазір уақытты керіге айналдырып қайтадан айтатын болсам, Нұртаза бай болса өзіне бай. Оның байлығы өзіне, өз жеке отбасына, және де бізге оның ешқандай қатысы жоқ. Оның байлығының ең соңына келгенде біреуімізге жалақы беріп отырған жоқ деген түйінге келіппін. Бірақ осы сөзімді халық біреу түсінді, біреу түсінбеді. Ең бастысы Нұртаза және отбасы түсінбей қалыпты. Сол екен реніші. Егер түсінбей қалсаңдар, дұрыстап түсіндіріп айтайын. Ар намыстарына кір келтіру ойымда болған жоқ. Тек қана айтайын дегенім, бай болыңдар, керемет болыңдар. Бірақ дегенменен адами қарым қатынасқа келгенде, болса адам бай екен ғой деп онымен қарым қатынас құру, немесе кедей екен ғой деп онымен қарым қатынас құрмау, ол адамдыққа сын. Сондықтан ол жайлы ешқандай ой айтқым келген жоқ. Әрине түсінем, ата-анаң жұмыс істеп осы дүниеге дейін алып келді. Қазіргі қолдарында бар дүние, сен олардың еңбектері. Ол әділ келмеді деген еш шүбә келтірмеймін. Бір айтайын дегенім, сені Нұртазаны мен бай Нұртаза немесе кедей Нұртаза деп қарастырмаймын. Нұртаза мен үшін үміткер, және осында отыру керек еді деп сөйтіп түсіндірдім, және түсіндің деген ойдан. Түсіндің ғой? Енді бәрі түсінікті. Аха, болды. Енді реніш жоқ. Иә, бұл мәселені ашып алдық. Ендігі басты шешімге келетін болсақ, енді шешімге келеміз. Реніш жоқ қой, Нұртаза өзі айтты. Реніш жоқ қой, Нұртаза, расташы. Болды. Сен Сабина саған келдік. Жалпы Нұртазаның ұсынысын естідің. Біздің қарсылығымыз жалпы жобаның қалаулым ұжымының қарсылығы жоқ. Бірақ соңғы сөз өзіңде. Барша қалаулым ұжымына рахмет айтқым келеді. Қалаулым ұжымы болмағанда мен Нұртаза сияқты тәрбиелі, өте керемет ер азаматты кездестірмейтін едім. Сондықтан да арамыздағы барлық реніш болсын. Ренжімекші, пожалуйста, потому что қысқа өмірде ренжімеу керек та адам деген бір біріне. Жаңа қалды жүгіріп келеді біраз. Өттім. Иә, жаңа жүгіріп келгенсің. Және бас сұраққа бас жауап. Әрине, конечно, келісем. Ендеше құрметті көрермен, бүгіннен бастап Сабина қалаулым жобасының қатысушысы емес, өйткені өз жұбын, өз махаббатын Нұртазаны тапты, және екеуі бүгін қалаулым жобасымен қоштасып, үлкен өмірге аяқ басады. Қошеметтеп қояйық. Құттықтаймын сендерді. Реніш жоқ қой. Сабина, әкел, құттықтап қояйын. Біздің сенгіміз келгені бір жағы қана, осылардың бақыты. Құрметті көрермен, біз осындай әдемі нүктемен бүгінгі бағдарламаны аяқтаймыз. Ертең сағат 12-де Еуразия бірінші арнасында жолыққанша аман сау болайық. Және қазір біз әнмен жалғастырамыз. Сабинаның әні. Тобы. Нұртаза орты. Сабинамен сосын қоштасамыз. Сабинаға тез бір микрофон. Микрофон жеткізіңдер. FM тобы қалаулымда. FM емес, Сабина өзі. Сабина өзі ма? Сабинаның жеке әні осы жерде Нұртазаға арналған махаббат әні жүрегінен шыққан өзінің туындысы.
Сонымен, құрметті көрермен, біз қазір YouTube арнасын тікелей эфирінде жалғастырудамыз. Я, бір-бірлерім қастарында тұрымдар. Нұртаза, Сабина, үлкен шешім қабылдадыңдар, үлкен қадам бас жасап, қазір жобадан шығып жатсыңдар. Сендердің нағыз сын сағаттарың енді басталады. Өйткен енді Нұртаза өзің түсінген шығарсың, ел алдында арақатынас құру деген қандай дүние екенін. Танитын адамдар көп, сендерден үміт күтетіндер көп, сұрақ қоятындар көп, не болды, қалай болды, қашан болды деген. Үнемі сендерден бір жауап талап етеді. Енді бұл өмірге қалалым біраз дайындаған шығар. Ары қарай осы өмірде, осындай бір қоғамдық өмірде сүрінбендер. Айтып кет. Сонымен қоштасады біздің қатысты. Жаңағы өленді ше, өзім, текстіне өзім, сосын ағайым көмектескен болатын. Нұртазаға арнап шығарған болатын. Өзің жаңа. Айтып қой, жүрегіне Нұртаза үшін жаздырып, осы қыздарды жалдап алып келіп, осы жерге билетіп, барынша Нұртаза енді сенің көңіліңді жаулап алуға тырысты. Сабина, бағалайсың деген ойдамын. Ал енді Нұртаза, Сабина, соңғы сөздерің, қоштасу сөздерің болса, Нұртазадан бастайын енді. Иә, қоштасып шығарып салайық одан кейін, ырымын жасап. Енді біріншіден көрермен халыққа рахмет, осылай бізге сеніп, бізді қолдап, жақсы сөздер біз жаққа айтып жатқанына осы қалалым ұжымына әрине рахмет, әрқашанда айтатын осы үлкен қуанышпен шығарып салып жатсыздар. Сіздерге рахмет. Әлі көрсеміз, қоштаспаймыз деп ойлаймын. Сіздерге рахмет үлкен. Ал Сабина, достарыңа бір отбасыға айналып үлгерген қатысушыларыңа айтарың бар ма? Жыламай. Қатысушыларға айтарым, барлықтарында жақсы көріп кеттім, шын айтам, бейтпейдіп, жадырасы, сен кешірім сұраймын, кстати. Рамазан айында бірімізге реніш болмасын. Мен барлығым жақсы сөйлестім, тек алдында жадыраға ренжіп қалғаным бар, мойындайын, бірақ жадырасы, сен кешірім сұраймын. Барлықтарыңызды жақсы көремін, хабарласып тұрайық. Барлығы жақсы болсыншы. Қоштасу сөздер айтылды. Жеке келіп қоштасам десеңдер. Қасына барып тез-тез қоштаспайдыңдар. Қойдықтыңдар ма? Енді ше қошеметпен ортадан шығарып салайық. Ренжітті. Жадыра, қысқа қайрат алшы. Жадырадың айтары көп қойды. Шығарып салайық қошеметпен.